Саламатсыздар ма? Кезекті дәрісіміздің тақырыбы Python тіліндегі жиындар. Жиын. Бірінші сұрағымыз жиын туралы жалпы мәліметтер, екінші сұрағымыз жиындарға қолданылатын амалдар, үшінші жиындарды өңдеу алгоритмдері. Жалпы жиын түсінігі мектеп қабырғасынан біздегі математикадан белгілі. Жиын реттеп нөмірленбеген элементтердің және қайталанбайтын элементтердің жиыны екені базалық білімімізде бар. Python-да да тағы жиында кездейсоқ ретпен орналасқан қайталанбайтын элементтер жиынтығы болып табылады. Жалпы Python тілінде арнайы функция set функциясы қарастырылған. Функцияның көмегімен жиын құрылады, немесе фигуралық жақшада үтір арқылы ажыратылып беру арқылы да жиын құрылады. Жиын элементтері нөмірленбей, жиын элементтері типі әртүрлі бола алады, бүтін, жолдар, кортеждер. Жалпы жиынға қатысты құру мысалдарын қарастырайық. Мысалы, A set жақшада аргументтің көрсетілмеген жағдайда бос жиын құрылады. Сол секілді hello апостроф қалып тұрғанын көріп тұрсыздар. Бұл жол мәлімет екені белгілі. Жолдың символдарынан жиын құру мүмкіндігі бар. A, set, hello сөзін алатын болсақ, мұнда L әрпінің екі рет кездесетіндіктен ол жиынға бір ақ рет енгізіліп, A жиынын шығарған кезде мына төрт символдан тұратынын көреміз. Немесе фигуралық жақшада жоғарыдағы айтқандай символдарды атап санап көрсетуге болады. Мына жерде символдар жиынының құрылғанын аңғаруға болады. Сол секілді жиынның элементтерін генерациялап та анықтауымызға болады. Міне жиын генераторы. Мына өзіміз білетіндей 0-ден 10-ға дейінгі бүтін 10-ға дейінгі бүтін сандардың квадраттарынан тұратын жиын құруымызға болады. Міне көріп отырғанымыздай 0-ден 9-ға дейінгі. Бірақ байқап отырғанымыздай жиынның элементі белгілі бір ретпен орналаспайды. Сондықтан мына жердегі құрылған жиынның элементтерінің әртүрлі ретпен шығарылғанын аңғарып отырмыз. Бірақ мәліметтен тұратын жиынды құралғанымызбен бос жиынды фигуралық жақшада деп жазуға болмайды. Бұл уақытта бұның типін өзге хабарлайтын болады. Сол секілді әртүрлі типті жолдардың жиынын құруымызға да болады. Міне көріп отырғанымыздай адам аттарынан тұратын жиын құратын болсақ, string set деген, жолдық жиын деген нәтижесінде мына жиындарды беретінін көреміз. Әртүрлі типті мәліметтер жиынын да құруға болады. Міне көріп отырғанымыздар mix set. Бұл 2 бүтін асан сөзі және мына жерде кортеждің еніп тұрған үш элементі бар жиын және әртүрлі типтегі екендігін көре аламыз. Нәтижесінде сол элементтер жиынын береді. Тізімдерден жиын құруға болады. Мінекей көріп отырғанымыздай тізімнен жиын құрастыратын болсақ, осы тізім элементтерінен тұратын жиынды береді. Тізімдерден жиын құрғанымызда сол жиында мәлімет қайталанатын болса, мысалға міне көріп отырғанымыздай тізімнің элементтері қайталаналады, ал жиын соның элементтерін бір рет қана уникальды түрде енгізіп құрылады. Сонда мына тізімнен құрылған жиынның үш элементте тұратынын аңғарып отырмыз. Сол секілді сөздер жиынында да hello сөзі тізімде екі рет кездескенімен жиынға бір ақ рет енгізіледі. Бұл жиынның қайталанатын элементтерді алып тастауда тиімді болады. Жиын элементтерін қолданған кезде жиын элементтерін мына жерде аяттарынан тұратын тізімнен жиын құрылатынын білеміз. Жиын элементтерін қолданғанда осы жиынға тиісті элементтерді M элементін шығартқан жағдайымызда бұның белгілі бір ретпен емес, кез келген ретпен алынатынын білеміз. Сол секілді жиыннан элементті өшірсек, или жиынға элемент қосатын болсақ та, оның белгілі бір ретпен орналаспайтынын түсіндік. Жиындарға қолданылатын амалдар екінші сұрағымыз. Жалпы жиынның ұзындығын анықтауға болады. Жиынның ұзындығы len функциясының көмегімен анықталады, элементтерінің санын береді. Жиынға тиістілік in
амалымен орындалады. X элементі S жиынына тиістілігі. Керісінше жиынға элемент тиісті бола алмайтын білеміз. Сол секілді жиындағы элементте екі жиынның элементтерінің ортақ элементі деген сөз бар. Ортақ элементі деген сөз жиынның қиылысуы деген сөзді білдіреді. Қиылысатын элементтер. Элементтері қиылыс бар болса ортақ, онда ақиқат мен қайтаратын мына функцияны. Is this joint функциясын көріп тұрмыз әдісін. Сол секілді міне әдіс көріп тұрмыз. Set және other жиындарының барлық элементтері мына set мына кіші не тең таңбасымен де таңбаланады. Екі жиын беттесуі тең таңбасымен қарастырылады. Set жиыны мына жиынға тиісті ме деген сөзді де барлық элементтер мынаған тиісті болатын болса ақиқат мен қабылдайды. Және керісінше мына other жиынының setке тиістілігін тексереді. Сол секілді бірнеше жиынның бірігуін анықтауымызға болады. Оған union әдісі немесе мына тік амал тиісті бірігу амалымен сипатталады. Бірнеше жиынның қиылысуы анықтауға болады. Intersection немесе амперсант амалымен қойылады. Жиынның қиылысуы өздеріңіз білесіздер, екі жиынға да ортақ элементтердің жиынтығын құрайды. Ал бірігуі екі жиынға да тиісті элементтерден құралған жиын екенін білеміз. Ал жиынның айырымы set жиынынан other жиынының немесе басқа да өзге де жиындардың айырымы деген жағдайда set жиынына қалған жиындарға енбейтін элементтердің жиынтығын беретінін білесіздер. Сол секілді жиындардың бір-біріне тиістілігі бірақ симметриялық қасиеті. Ол мына шляпка таңбасымен белгіленеді, ал айырымы минус таңбасымен белгіленетін көріп отырмыз. Екі жиынды мына ішінде көрсетілген екі жиынды да кездеспейтін элементтер жиынтығын береді. Сол секілді жиынның көшірмесін копия әдісінің көмегімен алуға болады. Жиынды өзгертетін де амалдар бар. Жиынға жаңалау, міне, бірігуі, intersection update міне көріп отырғанымыздар, қиылысуы, айырымы, жаңа айтып өткен симметриялығы, сонымен қатар жиынды өзгертетін амалдар, адыды жиынға элемент қосу. Жоғарыда айта өткенбіз, жиынға элементті қосқан кезімізде set жиынына, ондағы ішкі жиында set жиында кездеспейтін элементтерін қана енгізеді және оның белгілі бір ретпен орналастырылмайтыны мәлім. Жиындағы элементті жою set remove. Ондай элемент болмаса, егер мына элемент айнымалысындағы элемент болмаса set жиынында, онда қате қайтарады, ал қалған жағдайда сол элементті жоятын болады. Discard элемент жиында бар болса өшіреді. Сол секілді алғашқы элементін, бірақ жиынның элементі белгілі бір ретпен орналаспағандықтан жиынның кез келген элементі өшірілетінін ұмытпағанымыз жөн. Қандай элементтің жойылатыны әлейіне белгісіз. Жиынды толығымен тазалауға болады, ол үшін clear жиынды тазалау әдісі бар. Мысалдар қарастырайық. Элемент қосу, міне мынау ай аттары, соған февраль айын қосатын болсақ, нәтижесін шығаратын болсақ, олардың әртүрлі ретпен бірақ сонымен толықтырылған мәліметті беретінін түсінеміз. Сол секілді міне 1, 2, 3 сандарынан тұратын жиынды қарастырсақ, оған 4 мәліметін қосқан кезде міне мынандай түрде жүзеге асырылады. Элементті жою, discard элементімен 3-ке тең мәліметін жойғызатын болсақ, жиынның элементі 3 алынып тасталып, нәтиженің қалғандығын түсінеміз. Сол секілді remove әдісімен де элементті жоюға болады. Жиында элемент болмаса, онда discard әдісі қате хабарлайды, ал remove қате үзіліске пайда болады. Жиыннан pop әдісі элементті жойып, сол элементті қайтарады, яғни алып шығады. Алып шығу әдісі немесе функциясы. Бірақ қандай элемент жойылатынын алдын ала анықтау мүмкін емес. Жиыннан қандай элемент жойылғандығын алып шығады. Мына жерде
сеттен поп кез келген элементін жойған кезде жиынның дағы бірдің жойылғанын көріп отырмыз. Бірігуі union функциясымен анықталатынын білдік. Егер айлардың атын А, Б айнымалысымен меншіктеп екіге бөліп қойсақ, біріктірген кезде жылдағы 12 айдың біріккен жиынын көреміз. Сол секілді бірігу мынадай амалмен де орындалатынын білеміз. Union функциясын шақыруға болады. Немесе жиындарды былайша біріктіруге болады. Мұнда X, Y, Z жиындарын, ал жиындық тип болғандықтан, мына амалды қолданған кезде X, Y, Z жиындарын біріктіреді. X қиылысуы. Мынандай екі жиынды қарастыратын болса, қиылысуы амперсантпен қабылданады дедік, немесе мына жерде көріп отырмыз. Симметриялық айырымға келе, екі жиынға да тиісті элементтер жиыны, тек екеуіне бірдей тиісті элементтер кірмейді. Екі жиынға да тиісті элементтердің симметриялық. Міне, мында көріп отырғанымыздай, екеуіне бірдей тиісті элементтер кірмейді. Сонда көріп отырсақ, мына жерде 1, 2, 3, 3, 4 пен 5 екеуіне де тиісті екенін көріп отырмыз. 1, 2, 3, 6, 7, 8 элементтерінің алынғанын көрдік. Немесе, шляпка таңбасымен бейнеленетін симметрик дифференс функциясы шақырылады әдісі, немесе шляпкамен де мынандай алуға болады. Сол уақытта екеуіне де бірдей тиісті элементтерді енгізбей қалған элементтердің жиынтығын анықтайды. Так. Сол секілді мына мысалды қарастырамыз. Бұл мысалдан біз көріп отырғанымыздай ақиқат жалған мәні аламыз. Жиынды өңдеу барысында прозен сипаттау прозен сет не типі де қолданылады. Сипаттаймыз деп айтқанбыз. Прозеттен айырмашылығы сет мәліметтерді өзгеретін, ал прозен сет өзгермейтін мәліметтер өзгермейтін тип болады. Тізім мен кортеждегідей. Тізім өзгеретін тізбек, кортеж өзгермейтін тізбек. Міне А жиынын құратын болсақ, сет және прозен пен В жиынын құратын болсақ, екеуі теңдігін тексерген кезде беттесетіндігін ол ақиқат мән береді. Айырымы, бұл екеуінің айырымы екеуінің айырымы қайтадан жиынды береді. Бірігуі, қиылысуы, А жиынына мәліметті бірді қоса аламыз, ал В жиынына мәліметті қоссақ бізге қате хабарланатынын көріп тұрмыз. Жалпы жиынға қатысты мәліметтер осындай, бекіту сұрақтарын көріп отырсыздар, білімдеріңізді толықтырып әдебиеттерден қолданады деп есептейміз. Бүгінгі дәрісіміз осы.